Елордада жазушы, журналист Шархан Қазғұлдың «Күлпет» романының тұсаукесері өтті. Автор Қазақстанның социализм дәуіріндегі кезеңінен бастап, бүгінгі дейінге тарихын басты кейіпкер Әбужан Раисовтың өмірі мен тағдыры арқылы суреттейді. Шығарма туған жерге деген махаббат пен патриотизмді бейнелейді. Қазіргі оқырманның жаңағы талғамына сәйкес өте мынандай қысқа форматта жазылды, халықаралық форматта жазылды деп айтуға болады. Сюжетті құрылымы болсын, тілі болсын, стилі болсын, олардан да оларға қосымша мына оқырманның қабылдауына қалай жеңіл болады деген жолдарды да қарастырып жаздым.